19-шы қараша төтенше жағдайлар департаменті мамандарының кәсіби мерекесі. Осыған орай өмірін өрт сөндіру қызметіне арнаған отбасы туралы айтқымыз келеді. Борашыптыр әулеті бүгінде көпке үлгі. Өйткені ұлдары әке жолын қуып өмірлерін қатерге тігіп, өзгелердің өмірін араша түсуге ант еткен. Мамандығым мақтанышымды бұран еткен отбасымен әріптесім Еркін Қарасайұлы кездесіп қайтты. Келесі бейнесюжетте назар аударыңыздар. Бүгінде Борашыптыр әулеті үлгілі отбасылар қатарында. Өйткені қызметтің қиындығына қарамастан үйдің ер азаматтары халыққа қызмет етуге ант берген. 25 жыл өмірін өрт сөндіруге арнаған Орысбай Борашев ұлдарының әке жолын жалғастырғанына риза. Қызмет барысында ерекше ерлігі мен қайсарлығы үшін марапатталған отағасы әрдайым ұлдарына ақылдарын айтып отырады. Эколог боламын деді. Сосын мен жалпы өзімді айтып нетіп едім, балама осы маман таңдасаң қалай болады екен деп, өрт сөндіру саласына түссең қалай болады екен деп. Сосын мен тыңдап, айтып сөзімді жерге тастамай. Апа. Барсам барайын деп, сол оқуға. Ол мектепті жақсы бітіріп еді. Осы қалада оқуынды қалада 3-ші мектепті 1-ші мектепті бітірді. Әке жолын жалғастырған Нұржан Бораш бала кезінен құтқарушы болуды армандаған. Ол 2007 жылы Көкшетаудағы техникалық институтқа түсіп, 2011 жылы әскери іс және өрт қауіпсіздігі мамандығы бойынша бакалавр дәрежесін алып шыққан. 6 жыл бұрын еңбек жолын бастаған ол бүгінде басқарма басшысы қызметін атқарады. Ақтау қаласында өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары мемлекеттік мекемесіне жұмысқа келіп, орналасым жас лейтенант болып келдім, лейтенант шенін алдым. Ең алғашқы ұстазым Назуров Рамазан ағамыз болатын. Оған айтар алғысым шексіз бір жағынан. Қызметіміз жеңіл деп айтпаймыз. Өрт сөндіру адам құтқару жұмыстары негізі өте ауыр жұмыстың бірі дейді ғой. Бір жанан адам игілігі де бар шығар. Жаста болса тәжірибелі маманның жетістіктері жетерлік. Атап айтсақ, Астана қаласында өткен үздік өрт бақылау қызметкері конкурсында екінші орынды иеленіп, Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитеті төрағасының грамотасымен марапатталған. Тапсырмаларды бұлжытпай орындап, мінсіз қызмет ететін Нұржан ұжымдастарының арасында сыйлы. Борашев Нұржан работает у нас очень долгое время. Нұржанмен біраз жылдан бері бір қызмет саласында жұмыс жасап келеміз. Әрбір тапсырмаға мұқият және аса жауапты. Биік белестерден көрінуге әбден лайықты деп ойлаймын. Отбасылық және қызметтік өмірде сәттілік тілеймін. Борашыптыр отбасындағы құтқарушылар тізіміне үйдің кенжесі Есен де кірмекші. Қазір ол Көкшетаудағы техникалық институттың 3-курс студенті. Еркін Қарасайұлы, Ролан Әметұлы, Айна Ақпарат.